Қадірменді отандастар, біз алдын ала өздеріңізге хабарлағандай бүгін тікелей эфирге шығып отырмыз. Тікелей эфиріміздің ең басты мақсаты алдыңғы жолы айтқандай өзіміздің сайлауалды бағдарламамыздың негізгі бағыттарын жұртшылыққа таныстыру. Әрине, біз бұл бағыттардың бәрін тізіп шығып сіздердің уақытыңызды алғымыз келмейді, бірақ негізгі баптарын осы біздің президенттік сайлауға қатысқан кезде мемлекетке, қоғамға қандай өзгерістер енгізгіміз келеді, сол туралы айтқым келеді. Алдымен бүгін бүкіл ел бойынша соңғы қоңырау өтіп жатыр. Өзімде 3 балам мектепті бітірген, өте жақсы оқып бітірген, сондықтан да барша ата-аналарды, мұғалімдерді, барша оқушыларды бүгінгі мектептің түлектерін алтыншы мектебімен қоштасып соңғы қоңырау мерекесіне қатысуымен құттықтаймын. Ойымша біздің болашақ осы балаларда, осы түлектерде, осы мұғалімдерге рахмет, осы балаларымызды тәрбиелеп, мардымсыз жалақыға қарамастан, мектептерден кетпей, бизнеске кетіп қалмай, осы үлкен ұлы гуманитарлық миссияны атқарып жатқан. Ата-аналар да бір қуанып жатқан шығар, енді балаларыңыз міндетті түрде оқуға түссін, жоғары оқу орнына, университет, институтқа қалаған мамандығына ие болсын, құтты болсын деген. Біздің бағдарламамыз 6 тараудан тұрады. Өткен жолы біз саяси бостандықтарға тоқталғанбыз және оған бір эфирімізді арнадық. Өткені тағы да қайталап айтамын, Қазақстанда қордаланып қалған барлық экономикалық, әлеуметтік, құқықтық, саяси проблемалардың себебі ол саяси реформаның жоқтығы, сондықтан біз оған толығымен тоқтадық. Енді мен рұқсат болса қалған баптардың негізгі тұстарын айтқым келеді. Екінші тарау біздің бағдарламада ұлттық болмыс деп аталады. Мен айтқым келеді, осы президент сайлауына ұлттық патриоттық күштер атынан, ұлт тағдыр ұйымының атынан Әміржан Қосановтың түсуі және менің өз бағдарламамда ұлттық болмысты жеке тарау ретінде айтуы ол үлкен саяси жеңіс. Бұрын ұлттық идеяны көтеріп жүрген, ұлттық ұранды айтып жүрген, қазақ ұлтының өзекті мәселелерін көтеріп жүрген азаматтар осындай деңгейге шыққан жоқ. Я оппозиция шықты, я демократтар шықты, бірақ дәл осындай бағдарламалық деңгейде, тұғырнамалық деңгейде ұлттық идея айтылған жоқ. Сондықтан біз осы бағдарламамызда осы бағытқа арнайы тарау арнап отырмыз. Өз басым бұның ішінде ерекше айтатыным, қазақ тілінің конституциялық мәртебесін қоғам өмірінің барлық саласында орнықтырып, оның Қазақстан халқын біріктіруші қызметін нығайту, мемлекеттік тіл туралы арнайы жаңа заң қабылдау және заңдық тұрғыдан мемлекеттік тілді білу міндетті мамандықты тізім бекіту. Мен таяуда осы тіркелудің алдында президенттіктен үміткер ретінде арнайы емтихан тапсырдым. Мен билікке сұрақ қойғым келеді. Президент болу үшін азамат емтихан тапсырады, ал неліктен ол депутат, министр, әкім болу үшін ондай емтихан тапсырмайды? Сондықтан да меніңше осы жағдайды түбегейлі өзгерту керек. Егер де мемлекеттік органдарда жұмыс істегісі келсе және де халыққа тікелей қатысы бар қызмет жасау саласына барғысы келсе, міндетті түрде қазақ тілін білу керек деген бапты біз өмірге енгізуіміз керек. Осы тараудың ішінде баршаның, әсіресе жастардың қолдауына ие болып жүрген тарау ол қоғамдық сананы декоммунистендіру және десоветтендіру. Біз жаңа Қазақстан форумында жүріп бағдарламамызға осыны арнайы қосқан болатынбыз. Оның ішінде біз азаматтарды, жас жаңа ұрпақты алашорда құндылықтарына арқау алатын ұлттық рух және отаншылдық сезіміне баулу туралы арнайы айтып отырмыз. Өйткені алашорда үкіметінің бүкіл идеологиясы, экономикалық, әлеуметтік, қоғамдық саяси, ұлттық саясаттағы ұстанымдарын мемлекеттік саясаттың негізі қылатын уақыт келді. Қазір ешкімге жалтақтаудың керегі жоқ. Кезіндегі алашорда лидерлерін асқан сондай бір басқа
топтарға қарсы ұлтшыл ретінде көрсеткен бүкіл рецидивтер мен атавизмдерден бас тартып, оларға саяси реабилитация керек. Басқа ұлттар өздерінің көрнекті лидерлерін қалай насихаттайтын болса, қазақ та дәл сондай алаш орданың лидерлерін ұлттық деңгейде, халықаралық деңгейде, керек десеңіз әлемдік деңгейде насихаттайтын уақыт келді. Және де бұл тарауда біз арнайы айтып отырмыз, қазақ халқының тарихындағы кеңестік заман мен қазіргі кезеңдегі қайғылы да қасіретті кезеңдер мен оқиғаларға саяси құқықтық тарихи әділ баға берілу керек. Зұлмат, ашаршылық, желтоқсан, жаңа өзен, осының бәріне саяси баға берілу керек, оны жаңа билік өзі қолға алу керек. Сол кезде біз өзіміздің ар-ұятымыз, абыройымыз, намысымыз, ұлттық рухымыздың алдымызда біздің бетіміз ашық болады. Бұл тараудағы ерекше бір айтылатын нәрсе, және оны қазіргі таңда мен өзім сайлаушылармен кездесу кезінде анық байқап жүрмін, шетелдердегі барлық қазақ қауымының тарихи отаны Қазақстанға қайтуға және Қазақстан азаматтығын жедел алуға өмірлік мүмкіндіктерін жүзеге асыру үшін керекті жағдайларды жасау. Бұл ешбір талқылауды қажет ететін нәрсе емес. Бұл процесс басқа мемлекеттерде баяғыда орын алған. Біз ғана соны шектеп, осы көшті тежеп, әртүрлі бюрократиялық кедергілер жасап атырмыз. Онымыз ұят. Сондықтан да бүкіл қандастардың алдында бетіміз ашық болу үшін біз бұл жағдайда түбегейлі өзгерту жасауымыз керек. Қазақ мемлекеті шетелдердегі әрбір қазақтың құқының бұзылмауына, теперіш көрмеуіне мемлекет аралық деңгейде қажетті әрекет атқаруы тиіс. Бәріміз білеміз Қытайдағы қазақтардың жағдайын. Өкінішке орай, біраз уақыт осы туралы біздің ресми билік айтуға жасқанып келіп, біз шетел басылымдары арқылы ғана осы туралы бірінші естідік. Содан кейін барып, Қытайдың өзі де біздің билікте осыны мойындап жатыр. Сондықтан да мәселені ушықтырмай, Қытайдан дұшпан жасамай, ол біздің мәңгілік көршіміз, мәңгілік біздің әріптесіміз. Сондықтан осы мемлекетпен жанжалға бармай, бірақ принципті түрде, табанды түрде сонда тұрып жатқан біздің қандастардың құқын, бостандықтарын қорғау үшін, қолдау үшін, оларға барлық жағынан көмек көрсету үшін менше мемлекет өзінің қолындағы бар барлық саяси, экономикалық, керек болса геосаяси мүмкіндіктерді пайдалану керек. Осы тарауымызға ұласып жатқан бір тарау, ол сөз жүзіндегі емес, іс жүзіндегі тәуелсіздік. Менің саясаткер ретінде, менің әріптестерімнің жаңа Қазақстан форумындағы, басқа да осыған дейінгі болған ұйымдардағы осы тәуелсіздікке қатысты іс-шараларымызды сіздер білесіздер. Осыдан біраз уақыт бұрын Евразиялық экономикалық одақ құрылып жатқан кезде бүкіл әріптестермен бірге ұйымдасып, біз осы тақырыпта, осы мақсатта референдум өткізуге арналған республикалық жиналыс өткізгенбіз. Мен сол ұйымдастырушылардың бірі болдым. Сондықтан да қазіргі таңда мен өз басым былай ойлаймын. Әрине, стратегиялық әріптестік керек. Әрине, одақтар керек шығар. Бірақ дәл қазір дүние жүзінің архитектоникасы өзгеріп жатқан кезде, әлемдегі ықпалды топтар, ықпалды ұйымдар, ықпалды халықаралық ұжымдардың орны қайта қаралып жатқан кезде, Қазақстан ешбір одаққа кірудің керегі жоқ. Осы бір кезеңде біз басқа мемлекеттермен өзіміздің стратегиялық байланыстарымызды сақтап қалып, терезесі тең қарым-қатынас жасап, одаққа кіруді әзірше тоқтата тұру керек сияқты. Сондықтан да қазіргі таңда тек қана оппозиция емес, бизнес өкілдері де Евразиялық одақтың Қазақстан отандық индустриясына, отандық кәсіпкерлікке қандай зиян келтіріп жатқанын ашық айтып жатыр. Біз өз басымыз Ресеймен бірге мәңгілік көрші екенімізді мойындаймыз. Ресейдегі қазақ тұрып жатқан қазақтардың мүддесін қорғаймыз. Біздің аумағымызда да орыс халқының өкілдері тұрып жатқан білеміз. Олармен біз мәңгілік дос боламыз. Бірақ Ресеймен біз одақтас, яғни бір үлкен одақтың ішіндегі шағын ғана мемлекет болмай, терезесі тең стратегиялық әріптес болуымыз керек деп санаймын. Және осы тұрғыда мені азамат ретінде, патриот ретінде біздің одақ
яғни одақтық тұрғыда және өркениеттік даму тұрғыдағы векторымыз постсоветтік кеңістіктен шыға алмай жатқаны қатты мазасыздандырады. Өйткені біздің үлгі алатын басқа векторымыз бар. Ол Европа одақтарының мемлекеттерінің қазіргі таңда экономикадағы, әлеуметтік саладағы, құқықтық саладағы, демократияны жүзеге асыру саласындағы стандарттар. Өз басым мен қазақ халқы осындай стандарттарға етене жақын және соған қарай жылжуға толық мүмкіндік бар деп санаймын. Сондықтан қазіргі таңда Қазақстанның өркениеттік даму векторы Еуропа одақтарына тән өркениетті стандарттар болу керек деп санаймын. Осы стандарттарға қол жеткізсек, яғни экономика, әлеуметтік сала, құқықтық сала, саяси салада біз өмір сүру деңгейінің де, яғни тұрмыстың да басқа да экономиканың критерийлеріне қатысты ең озық өркениетті стандарттарға қол жеткізе аламыз. Осы баптың ішінде біз ерекше бір қызығушылық туғызып, әсіресе әлеуметтік желіде талқыланып жатқан мәселелер, ол Қазақстанның мемлекет ретіндегі халықаралық келісім шарттары. Менің ұстанымым айқын, мен баяғыдан оны айтып келе жатырмын. Яғни тікелей бюджетке қатысты, мемлекеттік шығындарға қатысты, мемлекеттің қауіпсіздігіне қатысты, оның геосаяси мәртебесіне қатысты барлық халықаралық келісім шарттар парламентте, соның ішінде көп партиялы тәуелсіз парламентте қарастырып, сонда бекітілу керек. Әйтпесе бізде атқарушы билік, үкімет көп жағдайда көп деген келісім шарттарды шенеуніктердің деңгейінде қол қойып жатады. Бұндай практиканы біз тыюымыз керек. Бұл баптың ішінде ерекше айтылатын тағы да бір жайт, ол шетелдерге және шетелдіктерге Қазақстан жерін сатуға және жалға беруге мүлдем тыйым салу. Жақында президент Тоқаев та осы тұрғыда өз пікірін айтты. Егер де осы ол кісінің және менің екі кандидаттың позициясы бір бап бойынша тоғысып жатса, ол да заманның, қоғамның талабының ескерілуі деп білемін. Және де Қазақстанның ұлттық әскери, экономикалық, идеологиялық, ақпараттық қауіпсіздігін күшейту туралы талапты қойып отырмыз. Жақында мен Қостанай облысында болдым. Сол Қостанай облысында болғанымда көптеген аудандардың, яғни Ресейге көрші аудандардың қазақ теледидарын емес, қазақ эфирін емес, тікелей тарелкалар арқылы Ресейдің телеарналарын көріп, тек қана солар арқылы ақпаратты алып жатқанын көріп отырмыз. Олар да біздің азаматтар, олар да біздің осы елдің өкілдері, патриоттары. Неліктен олар біздің Қазақстанның мемлекеттік арналарын көрмейді? Неге олардың санасы сол Кремльдің неоимпериялық саясатын сойын соққан Кишиневтардың сөздерімен уланып жатыр? Меніңше биліктің осы туралы ойланады уақыты келді. Сонымен қатар, осындай қауіпсіздікті күшейту үшін экономиканың стратегиялық салаларындағы кәсіпорындарда мемлекеттің бақылаушы және бұғаттаушы акция пакеттері болу тиіс деп санаймыз. Яғни кемінде 51% болу керек. Көптеген адамдар маған сын айтты, яғни бұл экспроприация, бұл бизнестің дамуына өз кедергісін келтіреді, шетел инвесторларын қашыртады деген сияқты. Мен айтар едім, бұл өркениетті мемлекеттерде орын алып отырған тәжірибе және үрдіс, ешбір қорқудың керек жоқ. Инвестор ол экономикалық жағдайға қарайды, инвестициялық ахуалға қарайды, елдегі соттың жүйесіне қарайды, елдегі демократияның жағдайына қарайды, сөз бостандығына қарайды. Ол ағымдағы биліктің жемқорлығына немесе онымен бір қысқа мерзімде тіл табысып ортақ бизнес жасау деген талаптардан аулақ болады. Мен өркениетті дамыған трансұлттық компаниялар туралы айтып отырмын. Келесі бір бабымыз, ол жемқорлыққа жол жоқ. Өздеріңіз білесіздер, қазір кез келген азаматтың жанын жегідей жеген және ауылдағы азаматтан республикалық деңгейде қызмет жасап жүрген, бизнес жасап жүрген кәсіпкерге дейін бүкіл кедергі болып отырған, ашындырып отырған осы жемқорлық. Жемқорлықтың меніңше көптеген бағдарламасы қабылданып жатса да, ол күрес тиімсіз болып отыр. Өз басым жемқорлықпен күресудің тиімді 4 жолын көріп отырмын. Бірінші, билік тармақтарының тепе-теңдігі, яғни
Қазақ айтпақшы, қарға қарғаның көзін шұқмайды. Сондықтан өзінен жоғары бастық, өзінен төменгі шенеуніктің қызметіне объективті баға бере алмайды. Оның жемқорлыққа салынғанын ашық айта алмайды. Өйткені бәрі тонның кішкен бауындай жалғасып жатыр жемшінен. Сондықтан мен айтар едім, үкімет, әкімдер, шенділер, атқарушы билік жемқорлыққа салынбау үшін мықты парламент керек. Мықты депутаттар керек, тәуелсіз депутаттар керек, олар өздеріне жеткен кез келген материалды, кез келген дәлелденген жемқорлықтың фактісін ашық жария етуден қорықпау керек, қашпау керек, және оларға сол үшін мүмкіндік берілу керек. Екінші мәселе тәуелсіз бұқаралық ақпарат құралдары. Өкінішке орай бізде бұқаралық ақпарат құралдарының дені мемлекеттің қарауында, ал енді аумақтық жердегі бірен-саран тәуелсіз басылымдардың күні өте қиын болып жатыр. Сондықтан сөз бостандығы, яғни кез келген журналист немесе кез келген азамат бұқаралық ақпарат құралдар арқылы өзі куә болған, өзінің дәлелі бар кез келген жемқорлық фактісі туралы ашық жариялайтындай жағдай жасауымыз керек, және ол үшін олар қуғындалмау керек. Әйтпесе білесіздер ғой, ауылдық жердегі ауыл әкімінің, аудан әкімінің, облыс әкімінің заңсыз істерін әшкерелеген азаматтар, белсенді азаматтар, журналистер қандай қудалауға түсіп жатыр. Осының бәрін тиятын уақыт келді. Келесі шарт ол саяси оппозиция. Саяси оппозиция не үшін керек? Саяси оппозиция тек қана билікке жету үшін, немесе басқа да өзінің бір ұзақ және қысқа мерзімдегі мақсаттарын орындау үшін керек емес. Саяси оппозиция ол мына биліктің тәулігіне 24 сағат ақырын жүріп анық басу үшін керек. Яғни олар биліктің әрбір шалыс басқан қадамын аңдып, оны жария етіп және оппозиция ретінде соларға баға беріп отыру керек. Міне сол кезде ғана біз үкіметті, билікті өзгерте аламыз. Төртінші шарт ол әділ сот. Өздеріңіз білесіздер, әсіресе мына теперіш көрген, зардап шеккен азаматтар сотқа барған кезде қандай қиындықтарға душар болып отыр. Өзіңіз ауылда жүрсеңіз, ауыл әкімі немесе аудан әкімі соттасып көріңізші, соттың қайда шығатынын білесіздер, кімнің жағынан. Сондықтан да әділ сот жүйесін орналастырмай, біз жемқорлықпен тиімді, нәтижелі күресе аламыз деп айта алмаймыз. Және де осы жемқорлыққа жол жоқ тарауының ішіндегі өзімше аса маңызды мәселе ол тәуелсіздік жылдары шетелге заңсыз шығарылған қаржы мен активтерді толығымен елге қайтару, елден шығарылған капиталға салық енгізу. Бұның артында үлкен әңгіме жатыр, оны білесіздер, яғни сыртқа шыққан капиталдың заңсыз түрде шыққандары бар, яғни бюджеттен ұрланған ақшалар бар, оның жөні бөлек, және заңды түрде шығарған Қазақстанның капиталистерінің байларын шығарған ақшалары бар. Сондықтан біз соларды елге қайтаруға барлық заңдық керек десеңіз, моральдық, психологиялық ахуал туғызуымыз керек. Келесі бір үлкен тарау ол өркениетті және халықшыл экономика. Менен көп адам сұрайды, сіз президент болсаңыз, премьер-министр кім болады, министр кім болады деген сияқты. Мен айтар едім, Қазақстанда президент болуға да лайықты, премьер болуға лайықты, министр әкім болуға да лайықты азаматтар көп. Олар баршылық, біразын өздеріңіз де білесіздер. Сондықтан менің айтарым, біз сол дәстүрден кетуіміз керек. Премьер кім болатын президент шешпеу керек. Президент өзінің құзыретінің аясында бүкіл заңдарды өзгертіп, елдің ішінде ашық саяси бәсекелі орта орнатып, бір жылдың ішінде парламенттік сайлауды жариялау керек. Сол парламенттік сайлауға бірнеше партия түсіп, оның ішінде биліктің де партиясы түссін, оның ішінде оппозициялық партиялар да түссін, оңшыл, солшыл партиялар түссін, қайсысы өзінің экономикалық бағдарламасына негізделген мұраттары арқылы Қазақстан халқының көпшілігінің дауысына ие болса, сол партия алысында өздері үкімет құрсын. Сол үкіметтің құрамын толығымен қалыптастырып, 5 жылға өзінің сол экономикалық бағдарламасын жүзеге асыруға мүмкіндік алсын. Мына үкіметке де жасыратын жоқ, белгілі бір жағдайлар керек. Әйтпесе, тек қана президенттің қабағына қарап отыр, бір күнде президенттің ашуына душар болып, бір күнде отставкаға кетіп қалатын, дірілдеп отыратын үкімет керек емес.
экономикалық бағдарламасы жүзеге аспаса, сол кезде халықтың қолдауына ие бола алмайтынын біліп, отставкаға кететінін білген үкіметтер. Міне, меніңше, біздің экономикалық саясаттың жаңаруы, оның халықшыл болуы осы үлкен саяси реформаға қатысты. Өйткені білесіздер, біз неге халықшыл экономика деп отырмыз? Бізде экономика өкінішке орай халықтың емес, яғни халықтың басым көпшілігін емес, ат төбелінде алпауыттардың сойын соғып отыр. Біздегі экономикалық преференциялар, жеңілдіктер, мүмкіндіктер, керек десеңіз көптеген мемлекеттік бағдарламалар сол олигархтардың мүддесі үшін қабылданып отыр. Сондықтан осындай дәстүрді жоятын, түбегейлі көзін құртатын уақыт келді. Келесі мәселе ол мына дәстүрлі шаруашылықты, атап айтқанда аграрлық саланы жан-жақты өркендету. Қазақстан қалай дегенмен де халқымыздың тең жартысы ауылда тұрып жатыр. Яғни ауылды өркендетпей, ауылда жұмыс орындарын ашпай, ауылға тән, ауылдың психологиясына, ауылдың экономикалық әлеуетіне сай келетін экономиканың жаңа секторларын, соның ішіндегі мал шаруашылығы, ауыл шаруашылығы, олардың өнімдерін өңдеу секторларын дамытпай, біз экономикамызды көтере аламыз деп айта алмаймыз. Сондықтан қазіргі мұнай мен газға қарапайым экономиканы тығырықтан шығару, оны шын мәнінде халықшыл ету осындай мақсаттарды алдымызға қойып отыр. Келесі мәселе, және бұл үлкен саяси асары бар, мына экономика мен халықтың тұрмыс дәрежесі тікелей байланысты екенін білесіздер. Сондықтан меніңше қазіргі заманда көптеген заңдар қабылданады, бірақ оның бәрі халыққа қандай әсер етіп жатыр? Айыппұлдар көтеріліп жатса, салықтың көлемі көтеріліп жатса, зейнет жасының өсіп жатса, олар халыққа қандай қиындық әкеліп жатқан біз айта береміз. Сондықтан меніңше азаматтардың әлеуметтік жағдайын нашарлататын заңдардың және басқа да нормативтік құқықтық актілердің қабылдауына жол бермеу керек. Және президент дәл осы халықтың мандатына ие болған тұлға ретінде, институт ретінде дәл осы баптың мүлтіксіз орындалуына жауап беру керек деп ойлаймын. Экономиканың ішінде әсіресе біз үкімет жиі айтатын, бірақ орындалмайтын екі нәрсе бар. Біреуі оны орысша айтқанда диверсификация дейді, және әртараптандыру, яғни мұнай газға тәуелділіктен құтылу. 30 жыл болды осыны айтып келе жатқанына биліктің. Неге бұл жүзеге аспай жатыр? Меніңше оның бір үлкен себебі бар. Осыны жүзеге асырмай жатқандар біздің еліміздегі билікке бір табан жақын, солармен тонның ішкі бауындай араласқан, солармен мүдделес олигархтар. Яғни сол лоббистер, олар мұнайды, газды, алюминий, хромды өңдеу емес, сол шикі түрінде сатуға мүдделі лоббистер. Сол лоббистерден құтылу керек. Президент ешбір олигархпен жақын болмау керек. Президент халық жағында болу керек. Әйтпесе, белгілі бір олигархтың сойын соққан президент, ол ертең халықтың мүддесін, халықтың мұңын, халықтың керек десеңіз көз жасын ұмытып кетуі мүмкін. Екінші мәселе ол шағын және орта бизнесті дамыту. Көп айтылып жатады, көптеген ұйымдар құрылып жатыр. Мәселен, қазір ресми статистика бойынша біздің жалпы ұлттық жалпы өнімнің 26%-ындай ғана құрамын шағын орта бизнес құрайды екен. Ал біз қатарына қосылғымыз келетін дамыған батыс мемлекеттерінде ол 60%-дан асып жатыр. Яғни бізде екі еседен көп біз шағын орта бизнесті дамыта алмай жатырмыз. Сондықтан шағын орта бизнесте жол ашу керек. Өз басым ойлаймын, мына ауылдағы ағайынға нақты көмек ретінде сол жақтағы кәсіпкерлікпен айналысып жатқан, өңдеп жатқан, сол жақтағы шаруашылықты дамытып жатқан кәсіпкерлерге, мәселен, 3 жылдыға салықтан босату режимін жасауға болар еді. Сол кезде көптеген жастар, креативті жастар, қалаға, мына урбанизацияның дамуымен кетіп қалған жастар ауылға оралар еді, өздерінің бизнесін ашар еді, сол 3 жылдың ішінде аяққа тұрар еді. Сол аяққа тұрғаннан кейін салықты төлей бастап, тек қана ауыл емес, Қазақстан экономикасының дамуына өз үлесін қосар еді. Осы экономикалық тараудың ішінде біз көп жағдайда әлеуметтік жағдайларды айтамыз. Яғни әлеуметтік саясат өкінішке орай конституцияда жазылса да
Бірақ іс жүзінде мемлекеттік саясаттың практикалық үлгісі ретінде көріне алмай жүр. Яғни көп жағдайда мемлекет өзінің әлеуметтік функцияларын, әлеуметтік рөлінен қашқақтап отыр. Сондықтан да бізде уақытылы, керек десеңіз, жүйелі түрде әртүрлі әлеуметтік жағынан қорғалмаған топтардан бұрқ-бұрқ етіп үлкен-үлкен проблемалардың ұшы шығып жатады. Кешегі көп балалы аналардың өзінің соншалықты өзіміздің қазақ халқының көбеюіне, ұлтымыздың жаңғыруына, біздің балаларымызға, солардың тәрбиесіне үлес қосып жатырған аналарымыздың әкімдердің табалдырығын тоздырып жүруінің өзін мен қазіргі билік үшін үлкен масқара деп санаймын. Ондай жағдай тіпті адам төзгісіз болып саналу керек, және ондайға жол берілген кез келген үкімет, кез келген министр, кез келген әкім өз еркімен отставкаға кету керек. Егер өз еркімен кеткісі келмесе, президент оларды отставкаға кетуі керек. Өйткені әлеуметтік стандарттар, халықтың әлеуметтік жағдайы ол кез келген президент үшін ең басты көрсеткіш болу керек. Егер де әлеуметтік мәселелерді шешпесе, онда мемлекеттің керегі де жоқ, үкіметтің керегі де жоқ, салықты төлеудің де керегі жоқ. Халық салықты не үшін төлейді? Халық салықты, үкімет сол салықтарды жинап, сол халыққа әлеуметтік көмек ретінде, экономикаға инвестиция ретінде қайтару үшін беріп отыр. Егер де ондай миссияны орындай алмайтын болса, ондай үкіметтің қазақ халқына керегі жоқ. Мына әлеуметтік мәселелер туралы айтылған кезде үкіметтегі біраз шенділер және оларға тәуелді сарапшылар, бұның бәрі популизм. Яғни біз экономикамыздың жағдайы солай, девальвация, дағдарыс, жағдай жоқ, бюджетте қаржы жоқ, сондықтан тоқтата тұруымыз керек деген әңгімелерді айтады. Мен айтар едім, қазіргі таңда қордаланып қалған 30 жыл бойы шешілмей келе жатқан қыруар қаржыны қажет ететін әлеуметтік мәселелерді шешудің кемінде 4 жолы бар. Бірінші жол, ұрлықты тоқтату керек. Қазіргі таңда осы экранның ар жағында отырған шендіден бастап кәсіпкерге дейін бәрі біледі. Откаттың деген не екенін, крыша деген не екенін. Яғни біздің мемлекеттік бюджеттің шамамен айтқанда 30%, яғни өзінің жұмсалып жатқан бағына емес, жемқорлардың және солардың қасында жүрген бизнесмендердің қалтасына түсіп жатыр. Яғни ұрлықты тоқтатсақ, біз 30%-ға өзіміздің бюджеттік қаржымызға ие болып, соларды нақты секторларға жұмсай аламыз, соның ішінде әлеуметтік көмекке жұмсай аламыз. Екінші мәселе – бюрократиялық аппаратты қысқарту. Мен 90-шы жылдары үкіметте жұмыс істедім. Сонда қазіргі Алматы әкімдігі орналасқан ғимаратта екі институт отырды, екеуі де сиіп отырды сол жерге. Біреуі президент әкімшілігі, яғни президент Назарбаев оң жағында отырды. Екінші үкімет, яғни екі аппарат қазіргі әкімдіктің бір ғимаратында отырды. Ал қазір Астанаға қараңыз, қандай ғимаратта, ол ғимараттардың бәрін шеңдімен толтыру керек. Сондықтан мен ойлаймын, осы соңғы бюрократиялық аппараттың қысқартуы қашан болған мен есімде жоқ. Сондықтан да сөзсіз, егер де біз бүкіл республикалық, облыстық, аудандық деңгейдегі бюрократиялық аппаратты 30%-ға қысқартсақ, одан біздің мемлекеттік қызмет ақсап қалады деп мен айта алмаймын. Керісінше, сол азаматтар бизнеске барады, сол азаматтар өзінің кәсібімен айналысады, сол азаматтар экономикаға өзінің белсенділік арқылы ақша, қаржы, инвестиция алып келеді. Екінші жол, тиімсіз мемлекеттік бағдарламалар мен жобаларға аудит жасап, керек болмаса тоқтату. Өздеріңіз білесіздер, бізде көптеген жағдайда экономика саясаттың құрбаны болып кетеді. Яғни белгілі бір дәрежеде даңғаза науқаншылдыққа салынып, біздің көптеген экономикалық бағдарламалар қабылданып жатады. Өз басым мысалы кезінде қабылданды 30 корпоративтік лидер деді. Бір 100 пәленше, 100 түгенше деді, аттарын ұмытып қалдық. Сондықтан мен ойлаймын, осындай бағдарламалар болмау үшін дәл қазір қыруар ақша жұмсалып жатқан сол бағдарламаларға тәуелсіз қоғамдық сараптама жасау керек те, егер де олардың екен бізге тегізер пайдасы нөл болатын болса, олар тоқтату керек, ұялатын ешнәрсе жоқ. Әйтпесе өзіңіз білесіздер, кейде президент барып белгілі бір кәсіпорынды ашатты, артынан біз естіп жатамыз, я ол жабылып қалады, я тұралап қалады, я тоқтап қалады.
Ондай нәрсе көзбояушылық болмау үшін осы аудитті жасап, біз халыққа шындықты айтуымыз керек. Төртінші, ең маңызды мәселе, оны жаңа айтып кеттім, шет шығасын шетелдегі капиталды қайтару. Яғни шетелдегі капиталдың сомасын қазір сарапшылар 160 миллиард доллардан жоғары айтып жатыр. Мен нақты өзім, оны нақты дерегін артынан тексеруші органдар айта жатыр. Соның ішіндегі сол капиталдарды елге қайтарсақ, ол бір жағынан экономикалық да инвестиция болады, екінші жағынан жемқорларды жауапқа тартамыз, үшіншіден әлеуметтік салаға үлкен көмек болар еді. Міне, соңғы менің бағдарламамдағы тарау ол бақуатты аймақтар және бақуатты мемлекет. Яғни бізде жасыратын несі бар, бәріміз Астананды сыйлаймыз, бас қала ретінде мойындаймыз, Алматыны жақсы көреміз, Түркістанды түлегенін қараймыз, Түркістанда үлкен біздің киелі, рухани біздің Астанамыз. Бірақ неліктен бізге осы 2-3 қалаға ғана барлық бюджеттік ақша жұмсалады да, қалған қалалар, қалған облыс орталықтары кенжелеп жатады? Меніңше бұл дұрыс емес, сондықтан да президенттен бастап үкіметке дейін бәрі біртіндеп сол диспропорцияны, сол бұрмалаушылықты жойып, Қазақстандағы аймақтарды дотациялау, субсидия беру, экономикалық көмек беру және өнеркәсіп орындарын орналастыру, экономикалық трендтерді қалыптастыруды тек қана осы 2-3 қалаға бермей, бүкіл біздің облыстарға тең бөлу керек деп ойлаймын. Меніңше ол үлкен біздің аймақтарды дамытудағы үлкен бір қозғаушы күш болар еді. Және де мен кеше Қостанайда болдым, шынымды айтайын, Қостанайға сонау Торғайдан атартып азаматтар келді мен келіп жатқаннан кейін. Олардың бір ғана өтініші болды, яғни Торғай облысын қайта қалпына келтіру керек деп. Мен сол кездерде үкіметте жұмыс істедім. Яғни 90 жылдары қаржы болмағандықтан, мүмкіндік болмағандықтан Жезқазған, Торғай және Семей облыстары таратылып кетті. Меніңше сол облыстарда ағайынның алдындағы тарихи әділеттікті орнату қайта қалпына келтіру керек деп ойлаймын. Ол үшін осы Жезқазған, Торғай және Семей облыстарын қайта қалпына келтіру керек. Ол үшін меніңше көп қаржының керегі жоқ, және неге екенін айтайын. Кезінде өздеріңіз білесіздер, Талдықорғанда осындай мәртебеден айырылып қалды. Талдықорған облыс орталығы болмағаннан кейін ол қала жүншіп кетті, шаршап кетті, азып тозып кетті. Ағанын билік қайтадан қалпына келтіргеннен кейін ол қала қайта дами түсті, көркейді, гүлденді, жанданды. Қазір шынымен де Талдықорған жер жаннаты Жетісудың бір әп-әдемі Астанаға белгісіз үлкен орталығы болды. Сондықтан да Семей, Жезқазған, Торғайдағы облыстық әкімшіліктерді қалпына келтірсек, шенді барған жерге бизнес барады, шенді барған жерге инфраструктура барады, шенді барған жерге мектеп, дәрігерлер барады, шенді барған жерге қызмет көрсету саласы болады, шенді барған жерге банк қаржы барады. Сондықтан меніңше осы универсалды әмбебап формула арқылы осы үш бізге ренжіп жүрген, бізден көмек көргісі келіп жүрген үш аймақтың орталығын біз қайта қалпына келтіру керек деп ойлаймын. Және де неден бастадым, сол мен аяқтағым келіп отыр. Мен саяси реформалар туралы айтқан кезде бірінші бап ретінде ауылдан бастап, аудан, қала, облыс әкімдері тікелей халық сайлау керек дегенді айтқаным. Сондықтан мен бағдарламамды осы баппен аяқтағым келеді. Яғни осы аудандар, осы қалалар, осы аймақтар бақуатты болу үшін, ондағы билік халықпен санасу үшін және халықтың алдында өзінің жауапкершілігін сезу үшін біз осы барлық деңгейдегі әкімдерді тікелей сайлауға көшуіміз керек. Менің бағдарламамның қысқа нұсқасы осы. Қалғандар сұрақтар болып жатса, тікелей эфир барысында жауап берерім. Осы ойыма мен бірнеше өзекті көкейкесті мәселелерді айтқым келеді. Біріншіден, осы міне сайлау науқанының 2 аптасы өтті. Менің үлкен әсерімді айтайын. Мен күннен күнге халықтың шынайы қолдауын сезіп келе жатырмын. Және де ол жасанды емес. Маған ол рух береді, күш береді, үлкен мүмкіншіліктер береді. Біздің бағдарламамызды, менің ұстанымды халықтың көпшілігі қолдап жатқанын көріп, мен өзім шынымен де сондай үлкен бір сезімге бөленіп отырмын. Сондықтан да баршаңызға рахмет айтқым келеді. Біз жете алмай жатырмыз.
тағы да мен осы штабта отырмын, аядай ғана. Штабта 5-6 ғана азамат жұмыс істеп жатыр бүкіл республикаға. Облыстық жердегі штабтарымыздың өзі 1-2 адамнан тұрады. Олардың көбісі волонтер ретінде жұмыс істеп жатыр. Оларға біз қаржыда беріп жарылқап жатқан жоқпыз. Сондықтан айтайын деген баршаңызға рахмет. Осы менің бағдарламама сеніп, менің ұстанымыма сеніп, қазір көпшілік мені қолдап жатыр. Әр түрлі креативті бір акциялар өтіп жатыр. Олар да көріп мен риза болып жатыр, менің штабым риза болып жатыр. Баршаңызға рахмет айтамыз. Осы сайлау науқанында белсенділік танытып, заңның талаптарына сай, тәртіпсіздіктерге бармай, заңды бұзбай, біздің азаматтар өзінің қоғамдық саяси белсенділігін көрсетіп жатыр. Оған біз ешкім тыйым сала алмайды. Бір ғана өзімнің өтінішім бар. Ертең осы белсенділік тек қана заңдылықтың аясынан шықпасын. Баршаңызға рахмет. Баршаңызға мен басым дейдім, және қалған 2 аптаның ішінде де осындай белсенділік толастамайды деп мен ойлаймын, сіздерге сенемін. Мына кезінде өзім сынап жазып едім мақаламда. Билік бір құйтырқы әрекетке барды. Ол қасиетті Рамазан айында оразада сайлауды жариялап жіберді. Яғни оразада ауыз бекіткен азаматтар, олар өздерінің билікке қатысты сынында бекітеді. Яғни сынды да көп айтпайды, саясатқа да көп араласа қоймас деген әңгімені айтып қалған. Бірақ қарасам, осы ораза айында нағыз үгіт-насихат, нағыз сайлауалды бағдарламалы талқылаулар ауызашарларда болып жатыр. Сондықтан биліктің осындай қандай ой болғанын білмеймін, бірақ осы науқанның ораза айына, қасиетті Рамазан айына келуінде де бір үлкен гәп жатқан сияқты. Өйткені қазақ қазір күнде ауызашарға барады, не ауызашарға шақырады өзінің жақын жұрағаттарын, дос жарандарын. Сол кезде отырып, ауызашардың барысында талқылайтын сайлау. Сондықтан қазір билік ойламасын, мына оппозицияның өкілі кездесулерді күніне бір рет қана өткізіп жүр, басқасы деп. Қазір әрбір қазақтың отбасында, әрбір әулетте күнде кешкісін ауызашардың кезінде мини-митинг, мини-талқылау, мини-тікелей эфир өтіп жатыр. Сондықтан сондағы айтылып жатқан әңгімелерді мен естіп жатырмын, біліп жатырмын, сондағы айтылған сындардан, ескертпелерден біз тиісті қорытынды жасаймыз, ал қолдап жатқан ағайындарға үлкен рахмет. Міне, осы маған түскен сұрақтардың ішінде алдын ала менің әріптестерім беріп жатыр, үш мәселе айтылыпты әзірше. Бірінші мәселе, мына сіздердің штабыңызға қатысты, әсіресе менің штабымның жетекшісі Дәурен Бабамұратқа қатысты кезінде осындай бір сөз айтыпты, биліктің бір қадамдарын қолдапты, ол билікті жіберген адам емес пе деген бір сөзде, тіпті алыста жүрген бір азаматтар біздің штабымыздың жұмысына араласып кетіп, отставкаға берейік деп бір посттар жазып жатыр. Менің айтатыным былай, Дәурен Бабамұратов жас болса да қалыптасып қалған үлкен республикалық дәрежедегі қоғамдық қайраткер деңгейіне көтерілген азамат. Және де қайталап айтайын, Дәурен Бабамұратов мен сияқты қатып семіп қалған оппозиционер емес. Ол жастармен жұмыс істейтін, азаматтық қоғам өкілдерімен жұмыс істейтін, тек қана оппозициялық сипаттағы емес, еркіндікті, демократияны, білім саласында, басқа салаларда, қоғамдық басқару жүйесіндегі әр түрлі жобаларға тікелей араласып жүрген қазақ жастарының алдындағы беделі алабөтен бір төбе ойы болар, орны бар азамат. Сондықтан да мен штабтың бастығына өзім секілді тек қана мынау оппозициялық, саяси оппозициялық ұстанымда жүрген азаматты іздеген жоқ, мен өзім жетем сол штабқа. Менің де ұстанымым, менің де позициям біздің оппозициялық сипатқа жетеді. Сондықтан да жастармен жұмыс істеу үшін, азаматтық қоғаммен біздің штабтың байланысын кеңейте түсу үшін, яғни біздің осы сайлау науқанында барлық дерлік қоғамның сегментіне топтарына жету үшін мен өз басым Дәурен бауырымнан сондай өтініш жасап, өзім қасыма алдым. Қазіргі таңда соншама қиын, қаржының тапшылығы, ұйымдастырушылық деңгейдегі үлкен кемшіліктерге, әсіресе облыстардағы кейде бір бой көрсетіп жүрген проблемаларға қарамастан, Дәурен өз деңгейінде осы міндетін атқарып келе жатыр. Сондықтан да
айналайын, сынаушы халық, менімен және дәуренің ортамызға сынақ қақпаңыздар. Және де кейбір азаматтар осы сынап жүрген мені кешегі демократиялық майданда бірге жүрген әріптестер. Неге сіздер дәуренмен менің қасыма келмейсіздер? Неге осы штабқа келіп тікелей жұмыс жасамайсыздар? Неге сіздер шынымен де бізді қолдайтын болсаңыздар, сенімді өкіл ретін мәртебесін алып, ауыл аймақтарға барып, біз жете алмай жатқан жаққа барып, өз елдеріңізге барып, жақын жұрағаттарыңыз барып, сол насихатты жүргізбейсіздер. Сондықтан сынаудан гөрі қолдау керек, қастарымызға келіп жатсаңыздар, бірлесіп жұмыс жасаймыз десек, біздің штабтың есігі әрқашанда ашық. Дебат жарияланды, дебат туралы ақпарат ресми таралды, 29 күні дебат болады, біз штабтың атынан мәлімдеме жасап жатырмыз, бұл дебатқа біз қатысамыз, қатысқанда барлық кандидаттарды осы дебатқа қатысуға шақырамыз, дебат мейлінше ашық өту керек, тікелей эфирде өту керек, барша кандидаттарға мүмкіндік берілу керек. Мен қазір енді дәл пішіп айта алмаймын, орталық сайлау комиссиясының қандай ойы бар екен, бірақ шынымен де бізге ауқымды, кең көлемді, ешкімді шектемейтін дебаттар келеді, уақытта келер. Қазіргі таңда орталық сайлау комиссиясы бұндай қадамға бара ма, бармай ма, мен білмеймін. Мен көп кандидаттың бірімін, талабымды айтам, өтінішімді айтам, бірақ шешімді қабылдайтын солар. Сондықтан менің айтарым, бізге ең кемінде 5 көріп, өзі баға беру керек. Әр кандидат осы дебаттағы берілетін мүмкіндікті пайдалану керек деп ойлаймын. Бір сұрақтар бар, мына Парижде өткен, Киевте өткен Қазақстан оппозициясының жиындарына көзқарасыңыз, оларға қандай баға берер едіңіз деп. Оппозиция алуан түрлі болу керек. Оппозицияда әртүрлі стратегиялық, тактикалық, идеологиялық, идеялық, бағдарламалық адамдар ұстанған күштер болу керек. Оппозицияда да керек десеңіз, бір-бірімен бәсекелесетін, бір-бірімен жарысатын тұлғалар керек, ұйымдар керек, партиялар керек. Сондықтан да олар Парижде жинала ма, Киевте жинала ма, Астана, Алматы, немесе менің туған ауылым Аралда жинала ма, Семейде жинала ма, Түркістанда жинала ма, мен бәрін қолдаймын. Осы билікке қарсымын, осы билікті өзгертемін деген кез келген азаматты мен қолдаймын. Сондықтан да осы азаматтардың бас қосуына мен өз қолдауымды білдіремін. Егер де біздің бағдарламалық, тұғырнамалық ұстанымдарымыз бір болып жатса, біз неге күш біріктірмейміз? Бірақ мен Қазақстан оппозициясының бірлігі туралы айтқанда, бәрі де бір адамның топ түбіне, немесе бұл қасына бір бағдарламаның бір жалаудың астына біріксін деген ой емес. Президенттік және парламенттік сайлауда біз бірге болуымыз керек деп айтамын. Ал басқаша өмірде сайлаудан тыс кейде біреу солшыл болады, біреу оңшыл болады, біреу центрист болады. Айтысу керек, тартысу керек, өркениетті түрде пікір алысу керек, пікір таластыру керек. Сондықтан менің айтып отырғаным, қазір міне сайлауға екі апта уақыт қалды. Жартысынан өттік бұл марафонның. Сондықтан да мына байкотшыл, мені сынап мінеушілерге айтарым, шынымен де осы сайлау әділ өтсін десеңіз, шынымен де оппозицияның атынан шығып отырған жалғыз кандидат, тағы да қайталап айтайын, мен біріккен оппозицияның атынан шығып тұрған жоқпын, мен оған моральдық құқым жоқ. Мұхтар Әбіләзов анау деп атқанда, Жасарал Қуанышәлі мына деп атқанда, Хасен Қожахмет өзім түсем деп атқанда, Ермұрат Бапи түсем деп, сосын бар байкот деп атқанда, мен бүкіл оппозицияның атынан деп айта алмаймын. Мен оппозициялық ұстанымдағы тәуелсіз кандидат ретінде түсіп отырмын. Сондықтан осы тұрғыдан алғанда мен Киевте, Парижде өткен бүкіл форумдарды қолдаймын. Ондағы азаматтардың елді жаңартамыз, билікті өзгертеміз деген ұстанымдарын қолдаймын. Міне, тағы да бір сұрақтар келіпті. Құрманбай Болат, льготаларын алып тастап, пенсияларын қысқартқан шахтерлер мен металлургтар туралы не айтасыз? Кеше ғана біздің штабқа осы топтың өкілдері келді. Сөзсіз. Кезінде 90-шы жылдары алынып тасталған жеңілдіктерді қайтадан қалпына келтіру керек. Біріншіден шахтерлар, металлургтар, олар осындай аса қауіпті өндірісте істеген басқа да маман өкілдері, олар соншалықты көп емес.
миллиардтаған долларға экспо өткізіп жүрген мемлекет дәл осы шахтерлер мен металлургтарға басқа да зиянды қауіпті өндірісте істеген басқа да біздің мамандық иелеріне тиісті жағдай жасай алатынына мен кәміл сенемін және билікке келіп жатсам міндетті түрде осы өзгерістер жасаймын. Кәмшат, париждегілерге қандай да бір қатысыңыз бар ма дейді. Енді қатысқан адамдар Әкежан Қажыгелдин кезінде үкіметте мен ол кісінің баспасөз хатшысы болдым, РМПК партиясында бірге болдым, рухани біргеміз, ол кісіге мен қатысты ешқашан сын айтқан адам емеспін, ол кісі шетелде қаншама жыл жүр, елде жүріп, еліне, халқына, мемлекетке пайда келтіретін азамат еді, солай бірақ тағдырдың сондай бір үлкен шешімі солай болды. Оның бәрі астында саясат жатқан өздеріңіз білесіздер. Әйтпесе сол шетелде жүрген барлық азаматтар елге келсе, сол барлық азаматтар елге келіп өзінің осы қоғамның дамуына өзінің тиісті үлесін қосып жатса, меніңше одан біз ешқандай зиян көрмейміз. Керісінше еліміз сондай өркендер еді. Бергей Рысқалиевті де көріп қалдым. Мұхтар Әбілясовқа да қатысты, Серік Медетбековке қатысты бір ғана нәрсе айтарым. Егер де ол кісілердің шынымен де ары таза болатын болса, мен егер де президент болып жатсам, оларға толық мүмкіндік берер едім. Ашық бәсекелі сотта өздерінің ақ екенін дәлелдеп елге оралсын. Яғни қазақ халқына, бюджетке, мемлекетке тигізген залалдары болмаса, олар да мемлекетке келу керек. Мемлекеттің жүріп, бізден бірге осы елдің өркендеуіне атсалысу керек. Керек болса саясатқа қатыссын, керек болса менімен жарысып президенттікке түссін, парламентке түссін. Меніңше ешкімнің құқын шектеудің керек жоқ. Ең басты критерий ашық әділ сотта, халықтың алдында, Құдайдың алдында, соттың алдында олар өзінің кінәсі жоқ екенін дәлелдесін. Ондай сотты мен өз басым сот реформасын айтып отырмын. Сот тәуелсіз сот шешу керек, және оны ешқандай президент те шешпеу керек, премьер де шешпеу керек. Жалпы атқарушы билік, биліктің басқа тараптары сот жүйесіне араласуды қою керек, меніңше. Басқа азамат, Юрат Бапимен біз әріптеспіз, қанаттаспыз, бірге келе жатырмыз. Сондықтан мен ойлаймын, осы идеяның болашағы баяғы болып атса, біз оны қолдауға дайынбыз. Басқа да азаматтарды, мысалы Рысбек ағамыздың өзінде орны бар, мені сынап жүрген. Жанболат Мамайдың да өзінің орны бар. Өкінішке орай біз қазір президенттік науқанда бөлек жүріп қалдық, әйтпесе бірге жүріп бір-бірімізді қолдап жүрген азаматтармыз. Сондықтан айтатыным, 9 маусымнан кейінде өмір жалғасады, бас жаққа барыспайық, бірге болайық. Біздің әлі талай өзгерістер күтіп отыр, талай сайлаулар болады, талай науқандар болады, бірге болайық деп айтқым келеді. Мәке әке, не үшін саны көп қалалармен ашық алаңда кездесу жасамайсыз, не кедергі бар? Ешқандай кедергі жоқ. Біздің сайлау заңы бойынша біздің өкілдер жер-жерде кездесіп жатыр, барлық жерге біз бара алмай жатырмыз. Қазір міне видеоконференциялар арқылы біз аудандармен, шалғай ауылдармен кездесіп жатырмыз. Біздің өзіміздің ұстанған тактикамыз бар, өзіміздің жоспарымыз бар, ол штабта бізде келісілген. Сондықтан осы өзіміздің алдына бекітілген графигімізбен жүреміз, халықпен күнделікті байланыстамыз. Мына кеше ғана Дәурен екеуміз бір кикілжіңдер болып жатқан облыстармен сөйлестік, түсінбеушіліктер болып жатыр. Тағы да қайталап айтайын, егер де мені ұсынған жұмысы партиясы болғанда, немесе біріккен демократиялық күштер ұсынған кезде менің шансы болар еді. Қазіргі менің штабым мені ұсынған ұлт тағдыры қозғалысының жетекшілері. Ол кісілердің ішінде біліктілері де бар, кейде тәжірибесі аздау да болып жатыр, жастары да болып жатыр. Сондықтан сіздер оны ойламаңыздар, сол жерде отырып олар бүкіл Қазақстан оппозициясы демократиялық күштерін біріктіруге сондай миссиясы бар деп. Олар бір ұлт тағдыры атты ұйымның өкілдері. Оларға үлкен рахмет. Мені қолдап сол штабтың басқасында жүргеніне, қазіргі қаржы тапшылығына, басқа да қиындықтарға қарамастан олар өз жұмысын атқарып жатыр. Бәлкім кейбір кінә бізден де шығар, үгіт насихат материалдары аз болып жатқан шығар, біздің бақылаушыларға ұйымдастыруға жол пұлына қаржымыз жетпей жатқан шығар, аудандық штабтарға қаржымыз жетпей шығар. Сондықтан оларды көп жамандай бермеңіздер, оларда осы волонтер ретінде осы қызметке атсалысып жүрген азаматтар.
Сіз өз бағдарламаңызда еуропалық курсты айтыңыз, алайда дәл сондай бағыт ұстанған Украина Қырымнан айрылып қалды. Президент болсаңыз, Украинаның кебін кимеу үшін бұл ойыңызды қалай іске асырмақшысыз? Өте дұрыс сұрақ, жанды сұрақ. Барлық геосаяси қауіптер бар, бірақ мен Еуропа туралы айтқан кезде мен Еуропаға міндетті түрде Еуроодаққа кіреміз деп айтқан жоқпын. Өйткені Еуроодақ бізді шынын айтсақ күтіп те отырған жоқ. Біздің қазір географиялық жағдайымызда оған келмейді. Керісінше біз Еуропа кеңесі деген ұйымға кіруіміз керек. Еуропа кеңесі деген ол басқаша ұйым, бірақ онда да еуропалық стандарттар орнатылған. Ал еуропалық құндылықтар деп айтып отырғаным, оны мен сол жаңағы стандарттарға қатысты, яғни біз егерде экономика, әлеуметтік сала, сот жүйесіндегі, құқық қорғау жүйесіндегі саяси салада модернизация жасайтын болсақ, біз сол стандарттарға ұмтылу керек тұрғысынан айтып отырмыз. Ал енді Украинаның Қырымнан айрылып қалды екен деп, біз енді өзіміздің векторымызды анықтамасақ, онда біз қандай тәуелсіз мемлекет болғанымыз? Фатима, президент болсаңыз, бірінші қандай заң шығарасыз? Болмай қалсаңыз, не істейсіз? Мен бұл туралы жауап бердім, бірақ қайталайын. Мен шұғыл түрде қолға алатын және президент ретіндегі үш үлкен миссиямды көріп отырмын. Бірінші ол алғашқы жарлық. Яғни ол жарлық өте қысқа болады. Қазіргі таңда халықаралық ұйымдар, қазақ халқы, қоғам, саяси тұтқын деп таныған барлық азаматтар бостандыққа шығу керек. Бұл үлкен сигнал болады біздің халыққа, қоғамға, өскелең ұрпаққа, яғни билікті сынауға болады, билікке балама пікір айтуға болады, саясатпен араласуға, айналысуға болады деген үлкен сигнал болады. Екінші, ол сөзсіз конституциялық реформа, яғни 95-ші жылы өзгертілген конституцияны бүкіл ел болып, оның ішінде мемлекеттің өкілдері, қоғам өкілдері, заңгерлер, партиялар қатысып, біз конституциялық кеңес құрып, бір жылдың ішінде бола ма, жарты жылдың ішінде бола ма, жаңа конституцияны референдумға шығаруымыз керек. Сол кезде бізде бүкіл саяси биліктің моделі, формасы өзгереді. Үшінші, бір жылдың ішінде осы заңдарды өзгерту арқылы парламенттік сайлау жариялау, парламенттік сайлауға барлық партияларды механизмін жасау, ешкімді шектемеу, сайлау заңын өзгерту, сол арқылы біз толыққанды қоғамның өкілі бола алатындай, қоғамның атына сөйлей алатындай партияларды кіргізіп, парламент сайлауын өткізуіміз керек. Яғни сол мақалада өзі теміржолшы әкем бүйтіп жазыпты: қазіргі жол серіктерді аяймын, жол серіктерді күнні түні тексеретін 17 ма, 18 ба бақылаушы органдар бар екен. Оларға обал, сондықтан да оларды бақылайтын бір ғана органды қалдыру керек, қалғандарын бәрін жою керек деп әкем мақала алып кетті. Сондықтан мен жол серіктерге осы мақаланы айтқым келеді. Егер президент болып жатсам, жол серіктер категориясын, олардың мына халыққа қызмет жасап, күні-түні ұйықтамай сергелденге түсіп, бүкіл жаңағы тозып қалған вагондарды жаңалап, солардың иісін кетіріп, солардың еденін жуып жүрген еңбегіне лайықты жалақы берумен оларды тексерушілерді қысқартар едім. Сол кезде олар басқаша, бәлкім күн көріп, басқаша қызмет жасар еді. Құрметті халайық, менің тікелей эфирге шыққаныма 53 минут болыпты. Басқа да сұрақтар түсіп жатыр. Не айтайын? Сайлау науқаны жалғасуда. Мен өзімнің ұстанымнан айнымаймын. Әртүрлі әңгімелер, қауесеттер айтылып жатыр. Оған өткен тікелей эфирде жауап бердім. Күн өткен сайын халықтың қолдауын көріп келе жатырмыз. Күн өткен сайын тіпті біз әлі бармаған жерлерден халықтың өзі хабарласып, өзінің қолдауын көрсетіп жатыр. Сондықтан халықтың қолдауымен осы біріншіден сайлаудың мәресіне аман-сау жетуге Құдай жазсын. Яғни қазірдің өзінде де әртүрлі қауіптер бар. Бәлкім осы сайлаудың аяғына дейін мен жеткізе ме, жеткізбей ме деген жаңа бір посттарды оқып қалдым. Бірақ біз тағы да қайталап айтайын, орталық сайлау комиссиясына, прокуратураға біз ешқандай заңды бұзбаймыз. Қаржылық жағынан, ұйымдық жағынан біз өзіміздің осы алған бағытымызды таймаймыз және күн өткен сайын өзіміздің үгіт насихат жұмысымызды жандандыра түсеміз. Ең бастысы, бізді халық қолдап отыр. Қолдағандарыңызға рахмет. Осы қолдаудың арқасында жеңіске жете берейік. Құрметпен
2019 жылы 9 маусымда өтетін президент сайлауына түскен оппозициялық тұрпаттағы тәуелсіз кандидат Әміржан Қосанов. Рахмет.